Қазақстан мен Азия даму банкі арасындағы әріптестікке 25 жыл. Осы датаға орай мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Азия даму банкінің президенті Такихико Накаоны қабылдады. Қазақстан үкіметі мен бұл қаржылық ұйымның қарым-қатынасы қарқынды дамып келеді. Тараптар ынтымақтастықтың болашағын талқылап қана қоймай, елдегі әлеуметтік жаңалықтар жөнінде де әңгіме өрбітті. Такихико Накао мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауымен таныс екенін жеткізді. Банк президенті стратегиялық құжаттың әлеуметтік бөліміне баса мән беріп, Қасым Жомарт Тоқаевтың осы бағыттағы бастамаларына оң бағасын берді. Өйткені жолдауда айтылған мақсат міндеттер Азия даму банкінің басымдықтарымен үндеседі. Қазақстан үкіметі мен Азия даму банкі арасындағы ынтымақтастықты дамытуға қосқан үлесіңіз үшін ризашылық білдіреміз. Банктің ел экономикасын өркендеуіне атсалысуы өте маңызды. Біз мұны жоғары бағалаймыз. Сіз жолдауыңызда адамдардың тұрмыс сапасын жақсартуға және мұғалімдердің жалақысын арттыруға зор көңіл бөлдіңіз. Бұл адам капиталы дамуының маңызды бөлігі. Біз бұл бағыттағы жұмыстарды әрқашан қолдаймыз.